28 маусымда баспасөз, радио және интернет журналистикасына арналған Үркер сыйлығының жеңімпаздары марапаттау рәсімі өтеді. Үздік сұхбат, үздік репортаж, үздік журналистік зерттеу секілді 12 номинацияның қатарына биыл үздік вайн және Астананың 20 жылдығына арналған үздік материал аталымы арнай қосылған. Қазір салтанатта марапаттау рәсіміне дайындық қызу, шет жағасын әріптесі Индира Жылқайдарова көріп айтты. Үркер ұлттық премиясы баспасөз, радио және интернет журналистика саласындағы үздік жетістік үшін берілетін сыйлық. Мақсаты – талантты журналистерді іріктеп, үздік мамандарды анықтап, шығармашылық адамдарының елеулі еңбегіне қоғам назарын аудару. Дәл қазір мына залда Үркер ұлттық сыйлығының жеңімпаздарын марапаттау рәсіміне дайындық жүргізіліп жатыр. Екі күннен кейін дәл осы сахнаға үздік жүргізушілер, журналистер, кіл мықтылар көтерілетін болады. Дыбыс режиссерлері, хореограф мамандар, концерттік шараны ұйымдастыру жағын реттеуде. Мультимедиалық қойылымдар көптің көңілінен шығуы тиіс дейді мамандар. Не будем открывать как бы все завесы тайны. Бағдарламаның бар құпиясына ашқымыз келмейді. Концертті ұйымдастыруда заманауи технологияларды қолдануға тырыстық. Олар көлемді, 3D графика мен мультимедиа. Биыл журналистерді марапаттау рәсімінде жанды дауыс басым болады. Тағы бір ерекшелігі танымал жұлдыздармен бірге сахнаға талантты жастар да шығады. Үркер сыйлығы Қазақ газетінің 105 жылдығына арналады. Жеңімпаздарға 1 миллион теңге ақшалай сыйлықпен дәстүрлі естелік мүсін тапсырылады. Индира Жылқайдарова, Болатбек Тайбалдиев, қорытынды жаңалықтар.